Германияның әділет министрі мигранттарға қарсы шабуыл ұйымдастырып жүргендерге шара қолданылатынын жеткізді. Хайко Маастың мұндай мәлімдеме жасауына Филинген, Швенинген қаласындағы оқиға түрткі болды. Жұмаға қараған түні мұнда бәз біреулер босқындар орталығына гранат лақтырған еді. Абырой болғанда ол жарылмай, ешкім жапа шекпеген. Жалпы өткен жылы елде мигранттар паналайтын орындарға мыңнан астам шабуыл жасапты. Мигранттар орталығына гранат лақтыру деген жағастатар жағдай ғой. Тергеу амалдары жүріп жатыр. Біз қаскөйлерді шұғыл іздеп табуымыз керек. Олар тиісті жазасын алады.